Мам, қай жақта жүрсің? Мен сіздерді іздеп жүрмін ғой. Наш аянат саған деген Мұхаммедке қарай деп кеттік қой, біз мусор төкпей кеткенбіз. На, наша қой. Білесің ғой, мынандайсыз жүрмейтінін. Мам, жетінші этажға, төбеге барайықшы. Ана азанда жатқан кезде төбеде всегда анандай былай секірген дауыстар шығады. Барып көріп келейікші. Араластырмаңызшы өздерің, барлығы әкесі. Қайта маманың үйге кіргізіп жібергенім жақсы болды. Мен чувствовать еттім, бүкіл двор айтып жүрді. Өйткені біздің подъезде Тун-Тун Сахур өмір сүреді екен. Иә, Тун-Тун Сахур біздің төбеде, жетінші этажда тұрып, сол жақта барлық домға қарап отырады екен. Жүріп кеттік, Нашақ. Оған бармай. Ту, Нашақ, пожалуйста, баршы. Тун-Тун Сахур, может, добрый шығар екен. Ту, қорықпашы, Нашақ. Қайта қызық болады ғой. Может, Тун-Тун Сахур ол добрый шығар. Қайдағы добрый? Біз обязательно лестницамен көтерілуіміз керек. А то Тун-Тун Сахур лифттің дауысын естіп кетіп қалуы мүмкін. Как жетінші этажда. Түш, тыныш сөйле. Қазір Сахур естіп қояды. Достар, наша біз өзіміздің домның, подъездің Сахуры бар екен. Достар, видеоның соңына дейін көріңіздерші. Мен өзім де қатты қорқып отырмын. Блин, может быть, палка алу керек пе еді? Ту, осознанно болмағанына идеямыз болатын еді. Тун-Тун Сахурдың өзінде де бита бар ғой, достар. Сіздер сол Сахурдан қорқасыздар ма? Қорқатын болсаңыздар, комментарийға жазып кетіңіздер. Достар, нашақ мен естіген жер үйлерде либо кладовкада, либо подвалында болуы мүмкін Тун-Тун Сахур. Онда ата мен әженің үйінде бар ма, не? Үйде тұрады ғой. Иә, Нашақ, бар. Короче, Нашақ, оны өзіміз енді жазда каникулда қыдырып барған кезде көреміз. Блин, достар, соңына дейін көріңіздер. Жаман қорқып тұрмын. Тун-Тун Сахурдың үйіне уже келіп қалдық, достар. Нашақ, может, қайта саламыз. Жаман қорқып отырмын мен. Ал болмаса, ладно, жүре берейік, достар. Соңына дейін көріңіздер. Өте қызық видео болады деймін. Достар, біз уже жетінші этажға келдік. Мына жақ жаман өте қатты қорқынышты екен. Қарасаңдаршы, достар. Достар, мына жақта көрдіңіздер ма, терезе жоқ. Потому что Тун-Тун Сахурдың үйі уже мына жақта. Ол бәрімізді оның үйін көріп қояды деп ойлайды екен. Ой, жаман қорқып отырмын. Достар, қарасаңдаршы, анау Сахурдың үйі. Достар, мен жаман қорықтым. Жаман біртүрлі дауыстар естіліп тұр, бірақ ол дауыстар вряд ли видеода естіледі. Достар, мен жаман қорқып. Қарасаңдаршы, двордың үстінен көрініп тұр, только бірақ терезе бар. Жоқ, мен жаман қорықтым, бірақ, достар, мен сіздер үшін түсіретін боламын. Достар, мен өте қорқып тұрмын. Мен сіздерге қорқып тұрсам да, түсірген видеомды бағалап кетіңіздер. Достар, осы видео, достар, бүгінгі видеом Тум-Тум Сахур болса, келесі видеода одан да қызықты және одан да қорқынышты кейіпкер болады. Оның қандай кейіпкер екенін әлі сіздерге айтпайтын боламын, бірақ оны сіздер менің парақшамнан көре аласыздар. Ол кейіпкерді тек қана біздің каналымызға тіркелген біздің подписчиктеріміз ғана көре алады. Ал, достар, біз жалғастырамыз. Ой, достар, ұмытып кеттім. Біздің каналымызға міндетті түрде лайк басып, пікір қалдырып, жазылуды ұмытпаңыздар. Достар, қарасаңдаршы, мен сіздерге қолым сынып тұрса да түсіріп жатырмын. Еңбегім барлығы алып кетіңіздерші. Ал енді точно жалғастырамыз. Барғысы келу керек еді. Жоқ, Нашақ, Асас қазір туған күнде ғой. Асас біздің қазір Тун-Тун Сахурдың үйімізге келгенін білмейді. Жүр, кеттік, төбеге көтер. Достар, біз бастадық. Анау, анау бір дауыс естіліп жатыр, естідіңдер ме? Дер айнада бар. Жоқ, мына жақ мен достарым үшін түсіріп жатырмын. Қайтпай, мына жақ. Достар, көрдіңдер ме, мына тун тун сахурдың дауысын да естіген шығарсыздар. Бірақ жаман қорқынышты мынау. Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut. Достар, ана жақта тун тун сахур битасымен ұрып жатыр. Достар, ана тун, достар, мен жаман қорқып жатырмын. Ана жақта тун тун сахур, мен жаман қорқып жатырмын. Ана жақта тун тун сахур бізге жынданып битасымен ұрып жатқан сияқты. Неге тықылдатасыңдар деп. Наверное, бізді қазір өткендегідей ой, барлық каналдар түсіріп жатыр ғой қазір, солар сияқты ұратын шығар, может. Мына жақ мен жаман қорқып жатырмын. Может, сен неге бересің? Жоқ, мына жаққа кетпеші, пожалуйста. Мына жақ. Ладно, достар, мына жақ кете берсін. Мен өзім шытырман толығып тун тун сахурды түсіремін. Мына жақ абайлап жүр. Достар, тун тун сахур шығайын деп жатқан сияқты. Tung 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 tung. Достар, мен жаман қорқып жатырмын, бірақ түсінгенім, достар, тун тун сахур өзіне үйінен кішкене ғана шығып, ал до конца жүрмейді екен. Мен жаман былай до конца кетіп қалдым, ал тун тун сахур мен не болды, до конца, до конца деп кеттім. Өзім жүрегім жаман қатты соғып жатыр, тун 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 деп до конца нормально сөйлей алмай жатырмын. Уф, Аянат, успокойся. Достар, короче, мен түсінгенім, тун тун сахур өзінің үйінен былай шықпайды екен. Ол оны барлығы көрген қаламайды екен, достар. Әйтеуір асыңызға, нашарға бәріне айтатын болдым ғой, уайымдамас үшін. Достар, сіздер де уайымдамаңыздар. Бірақ тун тун сахурдың ешқашан мазасын алмаңыздар. Бұлай біз де тун тун сахурды өмірімізде көріп, осы челленджді орындадық.